майда су қысымымен жаққан пешіміздің жәндегідей селіп атқан тағамым өте дәмді. Ешқандай майдың да еш шықпайды. И соғын жәндегідей толық аспай көрсеңіздер, қалай жасығанымды көре аласыздар. И солай да істеп, и басқа да нәрселері қолдануға болады. Мен көріп тұрғандарыңыздай, мына жерде жәндегідей мына жерін ауыстырдым да. Қазір көрсем. Мынаны қойдым да, мына жерге мынау клапанды қойды. Бұл 3 барға дейін көтереді да, 3 бардан кейін қысымын лақ өзі қаласаңыз да, қаламасаңыз да шығарып жібереді бұл. Бір жақсы жері. Қорықпайсыз да енді. Қысымы көп тұрып қалады ау, үйтіп кетеді ау деген болмайды да, бұл алады да 3-тен кейін шығарып жібереді қысымын. Бір жақсы жері. И мына жердегі өздеріңіз көріп тұрғандарыңыздай, су құятын жері, ажандай ауа шығаратын жерлер. Мына төбесі. Енді бұл жерге жәндегідей тамақ істейтін және не қоямыз. Мына трубаны қазір сол жерге өлшеп, қырқып, мына тесігіне жобалатып қоямыз қазір. Мына сәл үлкендеу, соны сәл кесеміз қазір. Мына жерден алып тастаймыз. И мынандай кейін барып нақ қойдым да. Енді қысып алатын да, жыратып алатын. Ұстап тұрады да сол кезде. Күршек сияқты да. Мына башоктарда болады ғой, сол сияқты да. Ұстап тұрады. Ашылып кетпейді да. И кетіп көтерсеңіз де бетін алмайды. Бұл бір жақсы жері, бөлініп алынады да ол. И машинаңызды салып кете бересіз жеңіл әрі. Мына төбесін қырқып дайындадық мына. Енді бұны үстіне және де керек тағы басқа заттарды қоямыз қазір. Мал болды, мына көргендеріңіздей. Енді мына труваны мына шетін қысқа кесіп аламыз да. Енді өздеріңіз ыңғайлысын істейсіздер да, үлкен қыласыз ба, кішкентай қыласыз ба, енді өздеріңіз фантазияларыңыз қосып істей бересіздер. Мен шағын осындай қылдым. Үлкен қылсаңыздар да болады, кішкентай қылсаңыздар да болады, мен сияқты. Өздеріңіз ыңғайлысын қарайсыздар ғой. Көрдіңіз ба, мына жерде бір жағына кіріп, бір жағынан түтін шығады да. Ал бас жағын жауып тастадым да, кішкі жағын сәл ашып қойдым. Достар, каналға тіркелмесе тіркеліп, лайктарын баса келіңіздер. Алдымызда бұдан да қызықтары пайдалы сөздер шығатын болады. Мына көріп тұрғандарыңыздай, мына жағына түтін кіреді да, мына ар жағынан шығып кетеді. Мына жерге кейін тамақты қоямыз да, сүйіп береміз. И мына кальцияны қойып қойдық сәл ана тамақ сүйіп кеткен үшін. Алып салына береді бұлардың бір жақсы жері. Машинаңызды артқа сақ қойыңыз. Енді барып походқа шыққан кезде салып аласыз. Ешқандай қиыны жоқ. Қойып қоясыз. Міне осылай. Міне. И мына жәндегідей баняға немесе душты жылытқанға, су ысытқанға міне осыны қолдануға болады. Бұл жай қысқа қылып көрсетіп отырмын да. Негізі бұны үлкен қылып істесеңіздер де болады. Мен просто жай қысқа қылып көрсетіп отырмын. Сіздерге сәл түсінікті болсын. Мына жәнде тұрғанды аламыз. Мына жерлерді сәл-сәл тесіп қоямыз. Кішкентай-кішкентай тесіктерден. Мұны өздерің көріп тұрғандай кішкентай шағын қылдым. Бұл өздеріңіз фантазияларыңызға қарайсыз да, үлкен қылып істесеңіздер де болады, қысқа қылсаңыздар да бола береді. Мұны енді дайын болған жері, енді мынаны енді іске асырамыз қазір енді. Мұны көріп тұрғандарыңыздай, мына жерде бәрі салынып алынады. Бір жақсы жері. Май құятын жерлеріміз. Мынаусы енді су құятын ар жағындағысын ауа шығаратын. Мынаусы енді май құятын жеріміз. Мен үлкен қылсаңыздар да болады майды. Мен өзіме осы литр шамалы, литр жетеді осы. Ал негізі үлкен объем болатын болса, үлкен башок, үлкен осындай нелерді қоюға болады да, су көбірек қылатын. Сол кезде жақсырақ болады. Бұны бір жақсы жер ашамыз да, бөліп-бөліп салып кете береміз. Бір жақсы жер оны жиналып салына береді да. Көргендеріңіздей. Мынаны жәндегідей үш барға деп көтеретін клапан, бұл жәндегідей магазиннен сұрасаңыздар айтады, осындай береді өзі. Қымбат отырмайды ол. Мынауымыз да алынып салынады.
Uzun kılsanız da болот, kısa kılsanız da, mesela üydün турбасы үлкен болот, uzun болот. Bunu sol жалгай берсеңиз де болот. И мына жерде мына түтүн чыгат жер болот, сол жерде кем зигзаг образында көп кылып істесеңиздер де болот да бул жерде. Мысалы мен эки ак зигзаг кылдым гана, бар жана көрөт, мына алат да, ар жана чыгып салат. Буну жана деди көбүрөк кылып істеге болот да, көбүрөк кылып істеп жана деди жалпак кылууга болот. Бул түтүн жакшы чыгара берет, бул бир жакшы жер. Бим яктан турбадан кийин сыртка чыгарып жибересиздер. Бунун сондай бир нееси бар да. Мунусу жөндөгүдөй кыска эн кыска кылып көрсөтөм да азыр болсун. Мына жерге жалгайбыз. Негизи ана турбасын ана жөндөгү жерге жалгайбыз, ал башка жерге. Просто сиздерге жай түшүнүктүү болушун көрсөтүп атам да, негизи муну башка жагынан жалгаабы болот. Мен просто сиздерге түшүнүктүү кылып үсүп көрсөтүп атам жай. Жобасы примерно осындай болот деп. Ал эн суу куяйык. Энди суу куйган кезде ана ичиндеги турбадан асып кетпөө керек. Майды да куюп алабыз. Литр бул жердеги. Энди ашып жиберемиз майды. Майдын бир жакшы жасал арзандоо да сонун жакшы. Көмүргө караганда көмүр деген ой бул казык жагын кыматтап кетти. Ар бул экономдо бир май. Жагып атыр экенде. Катты ашып койсоңуздар да болот. Басына негиз көп каттырак ашып коесуз, одан кийин тамчылатып коюп коесуз. Бир жакшы жер бунун. Тамчылап жанып тура берет. Бирок градусу да жана да ыстыгын да жибермейт да, жакшы сонун жакшы. Жайлап жайлап уже түтүн чыгып атыр. Мына жай жагылган өзүнө көтөрүлүп атыр ушу мына төбө жагы. А мына жагы сол күйү нөлдө айла. Ал мына жагы көрсөтүп 20-дан асып кетти уже. 20 градус. Ана жагы уже почти нөлдө тур. Мына жактан көрүп булай булай ашык кетет да. Сонун жан деди сиз айткандай. Эми салсып көтөрүп келадыр. А мына жагыбыз көрсөтүп сал көтөрүлдү, бирок мына жагыбыз уже 60-ка келип калды. Сонда катты ыстык. Мыназам 120-га жакынап калды, көрдүңөрбү? Эми көккө келди, мына жагыбыз эми вообще уже айналып атыр, уже керс айналып атыр. Кызылга келди да. Ана жагыбыз уже вообще терс айналып кетти азыр. Мына бир жакшы кызылга келди, иши көрсө даусы уже жаңынысы да жакшы өзгөрөт да, качанат. Мына уже бир айналып кетти да, уже экинчи ирет айналып келатыр уже. Мына экинчи ирет айналып уже кайтып түшүп келатыр. Мына кызылда тур энди. Ана жам уже екінші рет айналып, үшінші рет кетіп барады уже. Ыстығы соншалықты. Міне енді кастрөлімізді қойып, тамақ дайындауға кірсеміз. Майды құйдық. Мен көрдім, май уже кәдімгідей пішіріліп жатыр. Мен етті бірінші салып аламыз. Енді тамақ қатты істей алмаймын, но сәл жобасын келдіреміз. Қайнап жатыр, көрдіңіздер ме? Енді ана стрелка көрдіңіздер ме, екі рет айналып кетті, сол қысыммен пісіріліп жатыр да, ол қатты ісітіп жатыр. Мына жерде жаңағыдай толықсындырып кетейін, мынау тамақ пісірген кездегі жағдай. Мынау жаңағыдай теплицаға бірінші жағдай, ауа шығаратын жағы, и мына жылуды және суды жіберіп неғылатын жағдай. Оны да көрсетемін қазір. Мына бірінші шомылатын жағы да тек суға сақ болады. Мына жағы жәнегідей спирал сияқты тас қойып істеуге болады болды да. Мысалы жобасын көрсейін енді. Мына жерде енді жәнде темірімізді мынау просто шелекке көрсетіп отырмыз сіздерге. Негізі темірге істейсіздер ғой, істейтін болсаңдар. Мына жәнде су қойып жай көрсетіп отырмыз сіздерге. Қалай болады негізі. Міне енді осы мына шлангысын аламыз да. Мынау мына ауа шығатын жері мынау тұр ғой, соған мынаны жалғаймыз. Негізі мен сіздерге қазір көрсету үшін ғана болай жалғап жатырмын да. Негізі мына жағында қазір көрсем жалғап қойды. Мына жердегі мынауымыз бар ғой, міне осыны ашсақ ашылады да, содан жалғауымыз керек та. Және теплица болсын, басқаға болсын, е мына екеуін кейін мынаны жауып тастай саласыз, болды. Мына жақтан теплицаға немесе басқа үйге неге
kosup жа отопление косуп жибере бересиң сол жерден. Ал энди көрөмүз, мына жерде сууну жиберип, мына бир жакшы жери кадимгидей буркурап туруп, жана ыстык менен алат да бул. Буу менен жанагы ыстат бул сууну. Аяктан жанагы ыстык буу келет да, и мына жакты сүйүп ыстат. Ыстык болгон страшно катыш калат. Муну көрдүңөрбү? Уже жанагыдей сал наган өзү жылтып жиберип атты. Көрдүңөр ма? Сал жатып тынап койсоңуздар, иштеги гана жанагы кысым мен мына осун жылтат да. Жанагыдей теплица койсоңуздар да, үйдөгү отоплениеге жанагы аба менен жүргүзсөңүздөр да бул болот. Тамагыбыз уже писти, дайын. Көрүп тургандарыңыздай. Энди катты пісіре алмаймыз, енді жобасын сәл келтірдік. Міне достар, осылай ешқандай қиындық жоқ, тура осылай сіздер де істеп қолдансаңыздар болады. Міне үшінші рет айналып мына жерге келді. Мына бір литрден жарты литр ақ кетті.